ақмола облысында жалған екпе паспортын жасап сатқан медицина қызметкерлері жұмыстан қуылды бұл туралы облыстың бас дәрігері нариман сыздықов мәлімдеді жалпы өткен жылы осындай заң деректеріне қатысты сегіз қылмыстық іс қозғалған олардың үшеуі бойынша сот кінәлі тұлғаларды қызметтен шығарып айыппұл төлетуді ұйғарған ал қалған әлі қаралып жатыр денсаулық тот кто покупает вакцинацию тот кто продает вакцина паспортын сатқан адам да оны сатып алған адам да бір қылмысты ортақ жасаған болып саналады одан қалды екеуі де вирустың одан әрі таралуына және мыңдаған адамның ауру жұқтыруына сеп болады ал осындай іспен айналысқан медицина қызметкерлері болса олардың ақ халат киіп жүруіне хақылары жоқ енді мұндай бассыздыққа жол берілмейді деп сенеміз